Мен, Рахматуллаева Аяулым, Теміртау қаласы номер 9 мектеп лицейінің 3 А сыныбында оқимын. Ұлы ақынымыз Абай Құнанбаевтың «Ғылым таппай мақтанба» өлеңін тыңдауға шақырамын. Ғылым таппай мақтанба, орын таппай баптанба, құмарланып шаттанба, ойнап босқа күлуге. Бес нәрседен қашық бол, бес нәрсеге асық бол. Адам болам десеңіз, тілеуің өмірдің алдында, оған қайғы жесеңіз, өсек, өтірік, мақтаншақ, еріншек, бекер мал шашпақ, бес дұшпанын білсеңіз. Талап, еңбек, терең ой, қанағат, рақым ойлап қой, бес асар іс көрсеңіз. Ғылым болмай немене, балалықты қисаңыз, болмасаң да ұстап бақ, бір ғалымды көрсеңіз. Ондай болма қате деп айтпа ғылым сүйсеңіз, сізге ғылым кім берер, жанбай жатып сөзсеңіз. Дүние де өзі, мал да өзі, ғылымға көңіл бөлсеңіз. Білгендердің сөзіне махаббатпен ерсеңіз, ақыл сенбей сенбеңіз, бір іске кез келсеңіз. Ақсақал айтты, бай айтты, кім болса мейлі сол айтты, ақыл менен жесеңіз. Дадандарға бой бермей, шын сөзбенен өлсеңіз. Өзің үшін үйренсең, жамандықтан жиренсең, ашып алсаң жылма жыл.